Ал каникулға шыққан депутаттар лагерге бара қоймаса да, кім шипажайға, кім шетел асып, алаңсыз демалатынын әлден жоспарлап қойған сияқты. Бүгін демалысқа шығамыз деп, балаша қуанған парламенттің қос палатасы екінші сессияның жұмысын қорытындылады. Көптен күткен жазғы демалысқа шығардың алдында депутаттардың көңілі көтеріңкі. Парламенттің соңғы отырысы басталмас бұрын бір-бірімен қалжыңдасып, құшақтаса амандасып, балаша қуанып жүр. Сыртқы істер министрі Экспо көрмесіне келген шетелдіктерді ойдағыдай күтіп жатырмыз дегендей Ахметжан Есімовке қолымен ымдап көрсетіп қояды. Парламенттің қос палатасының екінші сессиясын мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин қорытындылады. 6-шы шақырылған парламенттің екінші сессиясы өте маңызды және тарихи кезеңді өтті деуге болады. Депутаттар бұл сессия басқалардан өзгерек өйткені конституцияға өзгерістер енгізілді дейді. Бір жыл ішінде парламент 111 заң жобасын қарап, оның 84-ін мақұлдапты. Әсіресе тарихи құжат ата заңды өзгерткенде демалысты ұмытып, түнімен көзілмей заңды қарадық дейді мәжілісмендер. Қиында болды, оңай болған жоқ. Біріншіден уақыт жағынан өте қысымды болды, уақыт адамға жетпейді. Осылайша демалысқа асыққан депутаттар қос палатаның бірлескен отырысын не бәрі бір сағатқа жеткізбей жауып тастады. Енді 42-ке дейін қолы босаған қос палата өкілдері шипажайға барып, емделіп, шетелге барып, күнге күймек. Араларында құмға қыздырынбаймын, ел аралап сайлаушылармен кездесемін дейтін белсенділері де бар. Нам выдают путевки в санатории, хочу с родителями съездить. Елдің ортасында болып, аудан ауылдарға барып, халықпен кездесіп, халықтың жағдайын біліп, халықпен бірге боламыз. Ала жаздай еш нәрсеге бастарын қатырмай тынығып қайтатын депутаттар оқушылармен бірге қызметіне кіріседі. 42-ден бастап өткен сайлауда қайта сайланып, жас жағынан жасарған жаңа 12 сенаторда жұмысқа кіріседі. Ал жұмсақ кресасымен қоштасқандарды бүгін мәжіліс төрағасы сәттілік тілеп шығарып салды. Гүлбану Анятқызы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.